Биржадагы эң алгачкы сауда саттыгы басталды. Негизги сауда алаңы саналатын Касия Кор биржасында Америка валютасынын бир данасы 393 теңге 5 тиын менен сатылымга чыкты. Алматыдагы биржадан әріптесім Ануар Карбозов байланышка чыгып тур. Ануар, сонымен кандай акпаратың бар? Қайырлы күн, әріптестер, апта басы көк қағаздың құны көкке ұшумен басталды. Атап айтқан кезде төл валюта теңге долларға тағда төрін сынып, өзі керісінше құлдырап барады. Енді биржадағы, Қазақстан қор биржасындағы мәселелерге тоқталатын болса, күндізгі сессияда доллар бағамы 393 теңге 5 тиынмен сатылымға шықты. Жалпы сауда көлемі 319,5 миллион долларды құрады. Қазіргі кезде соңғы мәлімет бойынша доллар бағамы теңгеге қарағанда 11 теңге 28 тиынға артқан. Нақтырақ айтқан кезде дәл осынша теңгеге, яғни 11 теңге 28 тиынға теңге құлдырап кеткен. Бұл туралы Касия Қор биржасының басшылығы мәлімдеді. 10:15 у нас открываются торги иностранными валютами. Сағат 10:15-те сауда басталды. Осы уақыт аралығында долларға берілген ең жоғары баға 394 теңге. Әзірге нақты бір шешім шығару қиын. Сұранысқа байланысты баға да болмақ. Қазір барлығы бір қалыпты. Түстен кейінгі сессияда бағам қалай болады, оны кейінірек мәлімдейтін боламыз. Айта кетейік, бүгінгі үкімет отырысында валюта айырбастау механизмдеріне шектеу қойылған, яғни долларды сату-сатып алу процестеріне тыйым салынған. Осы тұста сарапшылардың пікірінде тыңдап үлгердік. Мәселен, Қасымхан Хаппаров интервенция мәселесіне тоқталды. Қазір ұлттық банктің валюта қоры теңгені тұрақты етіп сақтап тұру үшін оның қорындағы қаражат бар болғаны 3 айға ғана жетеді, деді ол. В такой ситуации стандартными қазір ұлттық банктің валюта қоры 9 миллиард доллар көлемінде. Егер оның теңгенің тұрақты болып тұруына жұмсайтын болса, бұл ақша бар болғаны 3 айға жетеді. Одан бөлек ұлттық банк алтын қоры 19 миллиард долларды құрайды, алайда оны жұмсамайды. Естеріңізде болса, 2014 жылы 10 ай бойы теңге бағамын ұстап тұрып, біраз қаржысынан айырылған. Дәл осы сарапшы Қасымхан Қаппаров жағдайдың тұрақсыз болуына бірінші кезекте дүние жүзінде дендеген дерт, яғни коронавирус себеп болуы әбден мүмкін дейді. Бұдан бөлек мұнай бағасының құлдырауы және Ресей валютасына тәуелді болуды болу мәселесінде осы қатарға енгізіп қоюға болады, дейді ол. Бұдан бөлек, егер алдағы уақытта жағдай дәл осылай тұрақсыз болатын болса, яғни ағымдағы жылы 2020 жылы Америка валютасының бір данасы шамамен осыншаға жетуі мүмкін, деп өз болжамын айтты Қасымхан Қаппаров. Пока сложно сказать, что это оптимально. Қазір дөп басып айту қиын. Дегенмен жағдайдың тұрақсыз болуы біраз ойландырады. Бағам 500-ге дейін баруы ғажап емес. Сондықтан кез келген сценарийге дайын болып, сыртқы ішкі факторлардың барлығын есепке алу керек. Қазіргі таңда Қазақстан қор биржасындағы бағам да сарапшылардың пікірде дәл осындай. Алдағы уақытта әлі бір сессия бар, яғни ол жерде шетел валютасының бағамы қалай өзгереді, сауда мөлшері қалай болады, оны кейінгі хабарларымызда міндетті түрде бөлісетін боламыз. Әріптестер,